Қайырымдылық қанымызда бар қасиет. Әсіресе әлемді әбігерге салған індет тұсында танылып жатыр. Оның дәлелі жетісулық азаматтар осынау коронавируспен күрес тұсында жұдырықша жұмылып азаматтықтарын айқындады. Қала тұрғындарынан сіздерге ыстық палау, ыстық шай. Асауқатын аралап Талдықорғанның шығысына келгендер арнайы топ емес. Қазіргі карантин уақытында асым алдымда деп есікті жауып алып жатуды ар санаған азаматтар, қарапайым қала тұрғындары бүгінгі ахуалға бейжай қарамай жұмылып ас дайындапты. Таңнан жауған қар мен жаңбырға қарамай қызметін жалғастырған санитарлық бекеттегілерге барын тосты. Үшіміз бірігіп Алла разылығы үшін осы халық үшін еңбек етіп атқан жаңағы қаламызға осы індет келмесін, жоламасын деп өздерін күшін салып атқан осы жерде күн түн демей, қар жаңбыр демей, суықта жұмыс істеп атқан азаматтарға өзіміздің бір қолдауымызды көрсетейік деп сол ойда таңертең тұрып, заттарымызды алып, тамағымызды пісіріп, шайымызды қайнатып, осы төрт посты аралап жүрміз. Енді сондықтан бұл енді әрбір азаматтың жаңағы борышы деп ойлаймын. Осы сынды блокпостар қаланың төрт бұрышына қойылған, яғни шығысында әуежай жақ болса, батысында үшінші бөлімше, оңтүстігінде Қарабұлақ, солтүстігінде Үштөбе. Барлығында тәуліктің 24 сағатында 10-15-тен маман жұмыс істейді. Осындай палаткаларда отырып, қалаға кіріп шығушыларды арнайы тепловизормен тексереді, тіркеуге алады. Бұл жердегі қызметкерлер 5 полиция қызметкері және 4 медицина қызметкерлері жұмыстарын істеп жатыр. Барлығы да керекті құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Тамағы барлығы бар. Қазіргі бірінші күні біз әкімдік өз жағымыздан ұйымдастырып тамағын реттедік. Қалған күндері қазіргі өзіміздің халық Талдықорған қаласының халқына, кәсіпкерлерге өте көп рахмет. Ерікті топ түскі асты төрт бекетке де жеткізді. Салқын ауа райындағы ыстық асқа бекеттегілер дән риза. Жалпы бұл азаматтардан бөлек қаладағы кәсіпкерлер мен қарапайым тұрғындар да барынша қайырлы шараға атсалысып жатыр. Алмат Хамит, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған.